жапонияда сакура гүлдеді жыл сайын жергілікті саябақтарда табиғаттың осы сұлулығын тамашалауға халық көп келеді бұл дәстүр да ханами деп аталады сакура гүлдегенде тұрғындар табиғат аясында ас ішуді де құп көреді деген. пандемия салдарынан кейінгі екі жылда жиналуға тыйым салынғаны белгілі Бұл карантин жеңілдетілген деседе де жергілікті сақтық шараларын естен шығармауға кеңес отыр